25 лет. Ибрам Халилу 26 лет. Диасу Рингайбову есть преимущество в росте. У Диаса в остальном же все одинаково. Ladies and gentlemen, this is a three round of NFC in flyweight division. Let's me introduce two fighters. Introducing him first and fighting out of the blue corner. Professional record of the fighter. 8 wins, 1 loss. His stand, 170 centimeters tall. Official weighing in 56.7 kilograms. Fighting out of Makhachkala, Russia. Ladies and gentlemen, please welcome Ilham Ibrahim Khalilov. Introducing his opponent, fighting out of the red corner. Professional record of the fighter, 10 wins, 3 losses. His stand, 164 centimeters tall. Official weighing in 56.7 kilograms. Fighting out of Ekibastuz, Kazakhstan. Hanımlar ve mırzalar, tarzalıyızlar. Diaz Eren Khalipov. Referee of this bout, Ahtlev Askerbayola. Менің мұқиятындаймыз. Топтан кейін жұмыс жасамаймыз. Ережені білесіндер, ережені бұзбаймыз. Амандасамыз. Бұрыштарымызға сәттілік. Итак, рефери этого поединка Ахтлел Аскербайұлы. Первый раунд. Диас Ерингаипов в красном углу. И в синем углу его соперник Ильхан Ибрам Халилов. Очень высокого класса спортсмены. Первый раунд. Итак, неспешно начинается поединок. Никто из бойцов активно не прессингует, хотя Диас сейчас занимает центр октагона. Первый хайкик от Ибрам Халилова. Но в защиту приходится удар, отвечает на эту атаку лоу-киком. Снова хайкик. Промахивается правым оверхендом Диас Ерингаипов. Неоднократный чемпион России и Дагестана по К1 и тайскому боксу Ибрам Халилов. Диас Ерингаипов является чемпионом мира по боевому джиу-джитсу. Проход в одну ногу, есть перевод от Диаса, обходит ноги, пытается занять позицию бокового контроля, сайд-контроль. И выходит сейчас на удушающий прием. Свипует сейчас своего соперника Ибрам Халилов. Но удерживает в этой позиции боковом контроле Диас. Фулмаунт уже, тем не менее. И снова выходит на ручной треугольник сейчас. И снова свипует. Не удается закрепиться в этой позиции. Попытается зайти на треугольник. Теперь уже в гарде работает и пытается удержать. Все правильно делает сейчас Диас, но спина остается в захвате. Опасная ситуация для Диаса. Осталась голова в захвате. Левая рука в захвате остается. И попытка проведения рычага локтя со стороны Ибрам Халилова Ильхана. И на треугольник входит, и на рычаг локтя выходит Ильхан. Вот молодец, а я принял, молодец. Нет, опасность миновала, теперь уже спину забирает Диас. Удерживает позицию бокового контроля. Нельзя-то здесь торопиться Диасу, нужно закрепиться, наносить удары, возможно, да, Муратбек? Да, Диас сейчас занимает сайд-контроль и пытается пробить колено в корпус. Колено в корпус эти, от Диаса. Такие удары очень сильно сбивают. Проходит уже половина первого раунда. Все-таки весьма равные именно в партере и в грэпплинге спортсмены. Удерживает корпус в захвате Ерингаипов, наносит удары. Безусловно, есть преимущество именно в этом компоненте. Прижимает сетки октагона своего соперника Ерингаипов Диас. Колено в бедро от бойца из Экибастуза. Две минуты остается до окончания первого раунда. Какой красивый бросок от Ерингаипова. Удары снова наносит Ерингаипов. Делает все правильно и все верно.
Никак не отвечает на все эти действия Игран Халилов Эльхан. И сейчас все остается в захвате, пытается провести удушающий прием Эльхан Игран Халилов, но... Снова бросок от Диаса. И Гардин оказывается своего соперника. Еще один удар. Безусловно, чувствует свое преимущество именно в партере Еренгаипов. И, конечно же, не будет давать возможности встать, продолжить бой именно в стойке Еренгаипов. Ильхан пока что защищается. Раунд идет под диктовку Диаса. Все делает правильно, забирает спину. Минута до окончания. Множество ударов пропускает. Еще один какой красивый бросок от Диаса Еренгаипова. Этот бросок точно пойдет в хайлайты сегодняшнего ивента. Будет ли еще один бросок? Перевод. Зацеп и пытается забрать сейчас позицию бэкмаунт. Бэкмаунт тем временем оформляет Диас. Снова выходит на ручной треугольник. Будет ли ручной треугольник? 30 секунд осталось до окончания. Хорошая позиция. Показывает Эльхан, что все в порядке с ним. Но рука, все с рукой делает все хорошая правильно. Хорошая позиция. 10 секунд до окончания первого раунда. Соперник задыхается, может уснуть. Ахталилов Скербайулы наблюдает за происходящим, но слышал сейчас, что это была концовка раунда, поэтому будет, конечно же, до окончания первого раунда терпеть. Эльхан. Очень интересная борьба была в первом раунде. Очень активная. И ждем второго раунда, не менее зрелищного. Да, раунд идет под диктовкой Диаса. Первый раунд, я считаю, выигрывает Диас. Так, давайте вспомним лучшие моменты прошедшего раунда. Безусловно, Диас Еренгаипов этот раунд забирает в свою копилку. Но мы ждем начала второго раунда. Өте тартысты жекпе-жектің екінші раунда. Тартысы болғанына қарамастан бір жақты деуге болатын шығар. Диас Еренгаип бір тейкдауннан кейін қарсыласын өзінің құшағынан жібермей қойды. Иә, сөзсіз бірінші раунд отандасымыз Диастың еншісінде қалды. Тағы да осылай темпі өндіріп өтетін болса, жеңіс тұғыры алыс емес деген сенімдеміз. Иә, қазір дәл осылай көп күресем деп Диас шаршап қалмаса болды. Қазір қандай күйде екенін көретін боламыз. Ал Гурам Халилов әрине қазір бірден алға ұмтылатын болады. Қазір бұрышында не дегенін естідік барлығымыз, сондықтан Ибрам Халилов қазір октагонның ортасын барынша басып алуға тырысатын болады. Диас бауырымызға кішкене аяқта жүріп қозғалып демалып алған секілді. Асықпау керек, өйткені бірінші раунд. Жақсы, міне бірден ықтыра бастады қазір. Ибрам Халилов түсініп отыр, ауыр соққы жасаудың амалын іздеп жүр. Диас соның қателігін түсініп аяқ қойтуы мүмкін. Осылай аяқта тұрып қалмау керек, ең басы аяқта тұрып қалмау керек, қозғалып алдау соққылар көп мысал керек Диасқа жеңіске жету үшін. Қолмен көп соққы жасап еді, ой жарайсың, алдап кетті. Оң қолмен соққы дәл тиді, сәл жылдамдығын жоғалтып алған сияқты. Ибрам Халилов жаңағы күрестің кесірінен күрес шаршатады. Әсіресе муайтайдан шыққан спортшы екенін ескеруіміз керек. Мойынды байқау керек. Тейкдаун Диастың еншісінде. Керемет. Енді асықпай жұмыс жасау керек. Жаңа бірінші раундтағыдай секілді. Иә, гард айналып өтуге сәл ғана жақын қалды. Фул маунт. Өте ыңғайлы позицияны алды. Асығыстық танысып жатқан секілді Диас. Асықпау керек. Әрбір минуттарды тиімді пайдалану керек. Оның ерекшелігі осы, қысымды әдістерін көп қолданады. Соның кесірінен кейде бір асығыстық бар сияқты болып көрінеді әдістеріне, шыны керек. Әсіресе бірінші раундта көп асықты, соның кесірінен тіпті позицияны жіберіп алған да бар. Міне осындай сәттерде өте жақсы қолданып отырып, қарсыласын басып отырып, шаршатып отырып,
Ай, жарайсын, суплекс. Кеудеден астырып лақтырды. Міне, енді мойынды алуға болады. Аяқты, әрине, аяқты салу керек. Асықсы жасамау керек. Әзірше Диастың ойындағы жеткізек болып жатыр. Тек асықсы жасамау керек секілді. Олай көп лақтыру әдістерінде сап күшін жұмсалды. Және кеудеге көп соққы, ішке көп соққы жасау отыр. Бұл да демалуға қиыншылықтар туғызады. Тактикалық тұрғыдан қазір өте керемет жекпе-жек өткізіп отыр. Әбден шаршатты қарсыласын. Міне осымен аяқтауға да болатын шығар, қазір мүмкіншілік туады әрине. Иә, енді бар күшін салса. Әрине, аяқ созу керек. Иә, мүмкін керемет, керемет. Жалдыру керек. Өте жақсы. Тоқтатпай жалдыру керек, қазір рефери. Аяқтауға да. Араласу әбден мүмкін. Мойындалады ма бұл жерде? Тоқтатпа, екі бас соққы жалдыру керек. Жалдыру керек. Сарғанда да. Остановлю бой, сини. Уақыт әлі жеткілікті, сондықтан Дағыстан спортшысының ешқандай қарсылық жоқ, өйткені. Жаудыру керек соқты. Міне тағы да созды, қарсы соқты жаудыру керек, бар күшін салды. Тоқтату керек шығар бұл. Әрине, менің де ойымша тоқтату керек шығар. Серхан Ибраимов, Ибраим Халилов, кешіріңіздер. Тұратын. Тоқтату керек секілді, болды. Керемет. Диас Еренгайыпов NFC аясында осымен екінші жеңісіне қол жеткізіп отыр. Ибраим Халиловтан шыны керек бұдан да қатты сондай бір қарсыластық күткен болатынбыз, бұдан да асқан қарсыластық. Бірақ Еренгайыптың дәл осы стиліне қарсы ештеңе көрсете алмады, өкінішке орай. Бірақ бұған дейін муайтайдан шыққан спортшы болғанына қарамастан жекпе-жектен басым бөлігін қылқындыру әдісімен аяқтаған. Бірнеше рет Диасқа да қылқындыру әдісін жасауға тырысты, бірақ Диастың күрес деңгейі әлдеқайда жоғары екенін бірден байқалып қалды. Керемет, Диас өз ойдағыдай керемет жекпе-жек өткізді деген сенімдеміз. Қазақ елі, жеңіс құтты болсын. Диас бауырым, жеңіс құтты болсын. Ladies and gentlemen, referee Askir Bailo stopped the bout in 3 minutes and 20 seconds of the round 2. Win by TKO Diaz Erengaipa!